оқушылар. Қазір әдебиетті оқу сабағы, сабағымыздың тақырыбы Бала Абай, авторы Мұхтар Әуезов. Бүгінгі сабақта сенің білетінің шығарманың мазмұны, сенің меңгеретінің шығарманың мазмұнын жоспар бойынша өз сөзімен толық мазмұндауды үйренесіңдер. Бағалауға негізделген сұрақтар қою және жауап бересіңдер. Енді Абай Құнанбайұлы барлығымыз білеміз, қазақтың бас ақыны, ұлы ойшыл, ағартушы. Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданында дүниеге келді. Абай көпті көрген әжесі Зеренің, шешесі Ұлжанның тәрбиесін алған. Шығармалары еңбекке, ғылым, өнер үйренуге, адамгершілікке тәрбиелейді. Шығармаларын 3 салаға бөлуге болады. Өз жанынан шығарған төл өлеңдері, ой толғамнан тұратын қара сөздері, өзге тілдерден аударған өлеңдері. Абайды қазақ баласы тегіс танып, тегіс білу керек деп Ахмет Байтұрсынұлы айтқандай, барлық жас ұрпақ Абай Құнанбайұлын өте жақсы білуіміз қажет. Енді мына мәтінді мұқият тыңдаңдар. Бала Абайдың бөлек бір досы кім еді? Биыл Абайдың жасы 13-ке толған еді. Бойы өскен, қол аяғы ұзарған. Ол атқа мініп жүруге жарағанымен үйден көп шықпайды. Өзге балалардан гөрі басқа бір ермек, бөлек бір дос тапты. Онысы әжесі. Одан қала берсе шешесі. Абай биыл ғана анық байқағандай, мұның әжесі бір түрлі әңгімеші екен. Қызық сөйлейді, әңгімесін дәмді ғып, қызықтырып айтады. Енді оқушылар, бірінші тапсырманы орындайық, мұқият болыңдар. Бала Абайдың бөлек бір досы кім еді? Әжесі, әкесі, інісі. Барлығың дұрыс жауап беріңдер деп ойлаймын. Бала Абайдың досы әжесі еді. Жақсы, келесі екінші тапсырма. Бірінші мен оқимын, мәтінді мұқият тыңдаңдар. Бала Абай нені ерекше жақсы көреді екен? Бірде Абай сырқаттанып жатып, әжесінен әңгіме айтуын сұраған. Сонда әжесі ойланып отырып, бұлдыр-бұлдыр күн өткен, бұрынғыда кім өткен деп кішкене тақпақтап бастап еді. Абай соны ұғып қалыпты. Келесі жолы әңгіме сұрағанда, әжесінің тізесінен ақырын қағып, бұлдыр-бұлдыр күн өткен, бұрынғыда кім өткен деп тағы да әңгіме тілегенін білдіруші еді. Бала Абай нені ерекше жақсы көреді екен? Өлеңді, әнді, әңгімені. Бала Абай әңгімені ерекше жақсы көреді екен. Жақсы оқушылар, жарайсыңдар. Келесі. Бала Абайды ертегілерді ынтыға тыңдағанына қарап қандай бала деп сипаттауға болады? Әжесі әуелде көп ертегілер айтқан. Абай қажымай, жалықпай, ылғи ынтыға тыңдайтын. Кейде әжесі шаршап айтпай қоса шешесіне жабысатын. Ұлжан да көп әңгіме білуші еді. Және ол көбінесе өлең сөзді жиі айтатын. Бала Абайды ертегілерді ынтыға тыңдағанына қарап қандай бала деп сипаттауға болады? Зерек, білімпаз, мейірімді, жомарт, қайырымды, әдепті. Ойланайық. Ынтыға тыңдағанына қарап Абайды зерек, білімпаз деп сипаттауымызға болады. Бала Абай шығармасын қай жоспарға сүйеніп мазмұндауға болады? Біріншісі, Бала Абайдың 13-ке толы өзге дос табуы, Бала Абайдың әжесінен әңгіме айтуын сұрауы, анасының ертегі айтып беруі, көп әңгіме білуі. Осы нұсқа дұрыс па? Немесе келесі екінші нұсқамыз. Бала Абайдың 11-ге толып өзге көрші табуы, Бала Абайдың ағасынан өлең айтуын сұрауы, әкесінің өлең айтып беруі, көп ән білуі. Ойланып, жауап бере қойыңдар. Бала Абай шығармасын қай жоспарға сүйеніп мазмұндауға болады екен? Бала Абай 13-ке толып өзге дос тапты. Онысы ол әжесі еді. Абай екіншісі, Бала Абайдың әжесінен әңгіме айтуын сұрауы, анасының ертегі айтып беруі, көп әңгіме білуі. Жақсы оқушылар, жарайсыңдар.
Оқушылар, бүгінгі сабақта біз шығарманың мазмұнын жоспар бойынша өз сөзіңмен толық мазмұндадыңдар, бағалауға негізделген сұрақтар қойдыңдар және оларға жауап бердіңдер.